көктеммін, жаңа туған арманмын. Шырағымын жаңа атқан таңдардың. Мен көктеммін, бүршік болып бір жардым. Кең далада, бөктерінде таулардың. Мен көктеммін, көктеммін мен көкорай. Адамдарға шуақ бердім мен талай. Мен көктеммін, сәмбі талдай жайқалдым. Нөсерлеттім, құйындаттым, ен бұрай. Мен көктеммін, тіршіліктің мәнімін. Көктеммін мен бой жеткеннің сәнімін. Мен көктеммін, көкте күннің нұрымын. Адамзаттың, аналардың әнімін. Көктемнің алғашқы күндерімен тұспасыз келетін халықаралық әйелдер күнімен ең алдымен университеттің студент қыздарын, докторанттарын мен магистрларын, университеттің қыз келіншектерін осы мерекемен шын жүректен құттықтаймын. Сіздердің әрқайсыларыңыздың бойларыңыздағы нәзіктік, әдемілік ол жеке бастарыңызда ғана емес, отбасыларыңызда. Сол сияқты қызмет жасап жатқан, білім алып жатқан Қамбет Хайдар Дулати атындағы университетінде әрдайым ерекше көрінеді, ерекше бағаланады. Университет өмірінде біздің қыз келіншектердің оқытушы ретінде, қызметкер ретінде, кафедра факультет басшылары ретінде, университет ректоратының мүшелері ретінде атқарып жатқан сан алуан қызметтері университеттің өсіп дамуына, оның аймақтық, республикалық әлемдік деңгейде танымына өз үлестерін әрдайым қосуда. Бүгінгі таңда университеттің барлық құрылымдарында қызмет етіп жатқан біздің әріптес қыз келіншектерді осы мерекемен құттықтай отырып, алдағы уақытта өздеріне, отбасыларына, сол сияқты қызмет етіп жатқан Мұхаммед Хайдар Дулати атындағы университетте бірлесе отырып, үлкен табыстарға, жаңа жеңістерге жетуге бұйырсын дегім келеді. Ежелгі дәуірдегі Тұмар ханшайым, Гүлбаршын мен Қыз Жібек, Ақ жүніс пен Назым, шежірелі тарихтағы домалағана мен Қыз Айене, Айша бибі мен Абағана, таңбалы тарихтағы Қасым ханның аналары Жақсы Бике, Абайдың анасы Ұлжан, арыдағы алаштың тұлғасы болған тағы қаншама алыпты туғызған есімдері сақталмаған әулие аналар, бердегі ел билеген Айғаным мен Жәңгір ханның әйелі Фатима, қазақ әйелінің асқақ әрі нақты бейнесі. Құрметті әріптестер, құрметті қыз келіншектер, сіздерді келе жатқан 8 наурыз халықаралық әйелдер күні мерекесімен шын жүректен құттықтаймын. Заманымыздың заңғар жазушысы Мұхтар Әуезов сонау 20-шы ғасырдың 20-шы жылдарында адамдықтың негізі әйел дейтін өзінің керемет
публицистикалық мақаласында қоғамдағы әйелдің орнын бөлек сипаттаған. Ел боламын десең, бесігіңді түзе деген. Неге осының өзінен ақ біздің қоғамдағы әйелдердің орнын қаншалықты зор екендігі белгілі. Қазіргі біздің тілімізде ана тілі, ана тәрбиесі, ана махаббаты деген әдемі сөзде қалыптасқан. Яғни қоғамның жарқын келешегі мол болуының өзі сіздерге тікелей байланысты. Сондықтан мынау келе жатқан көктем мерекесімен шын жүректен құттықтай отырып, өмірлеріңізге денсаулық, бақыт, үлкен қызметте табыс тілеймін. Қазақ әйелі ұрпағын бесіктен алып қаз тұрғызды, әлпеште өсірді, мейір шапағатын аямады. Ықыласы, пейілі, жарым дүниені жылтуға жетереді. Қазақ әйелі, қазақ анасы бәрі де ғажайып еді. Өткен дәуірдегі аналарымыз ұлы даланы мекендеген ұлан ғайыр елдің ұйытқысы, әр шаңырақтың берекесі болды. Әйел ұлттың айнасы, сондықтан қазақ әйелі ұлтымызға тән қайрат пен еңбек, қайсарлық пен шыдам, ізгілік пен жанашырлық сияқты абзал қасиеттерді ғасырлар бойы қастерлеп сақтай білді. Жаугершілік шапқыншылық замандарда алапат жұт, ашаршылық уақыттағы әрбір қазақ баласының аман қалуында қазақ әйелінің өлшеусіз үлесі мол. Шаңырақтан тыс тілегі жоқ, балашағадан басқа мұраты жоқ осынау қазақ әйелдері ел тұрмысындағы мәңгілік марапатқа ие болары сөзсіз. Құрметті арулар, асыл жарлар, әкпелер, мынау аңыз бар. Жаратқан ием әйелдерді еркектің қабырғасынан жаратқан деген екен. Бірақ дегей тұрған менде олардың саны осы дүние жүзінде адамзаттың жалпы жартысынан асып кеткен көрінеді. Бірақ барлық қиындыққа көнетін, өсіретін, өндіретін, үйге нұр шуақ шашатын, елге өсіретін, нәр беретін осы нәзік жандар. Нәзік жандарды өзіміздің университет атасақ, қарабаттан жұмыс көп, бейнеті. Бала өсіру керек, тәрбиелеу керек, қандай шәкірттер өсіріп жатырмыз. Соның ең қиын жұмысында айлық аз төленеді, еңбек көп, жұмыста біздің осы асыл жанды азаматтарымыз, әріптестеріміз жүр. Мен өзіміздің асыл жарларымызды, әріптестерімізді ерекше мына келе жатқан жаңа жыл жақындап қалғандағы әйелдер мерекесімен шын жүректен құттықтағым келеді. Жаңа ғасыр, жаңа заманда қазақ ұлысының құт берекесі, ошақ ұйытқысы, абзал анасы бола білген қазақ әйелі, баба ханымен дарыған ақыл парасаты, қажыр ғайраты, әдеп мінезімен қоғамның барлық саласында аянбай еңбек етті. Өмірде де, өнерде де, тіпті алапат соғыста да қазақ әйелдері өздерінің өршіл рухымен, ерен ерлігімен, еселі еңбегімен әлемге танылды. Жаңа заман, жаңа салт, дәстүр, жаңаша бой түзеу дәуірінде қазақ қызы бұрынғыдан да сұлу, бұрынғыдан да қайратты бола түсті. Мен түріктің пәк сұлуын тәңіріме теңерем, бетіндегі бір меңіне Самарқан мен Бұхараны беререм деп, арғы заманда сұлулық жыршысы, сырлы сезім күйшісі, Қожа Хафиз жырлаған қазақ қыздары мен қазақ әйелдерінің талайы кешегі кеңес дәуірінде ерекше қарым қабілет иесіне танымал тұлғаларға айналды. Құрметті Мұхаммед Хайдар Дулати атындағы Тараз мемлекеттік университетінің асыл аналары, сіздерді көктемнің алғашқы мерекесі 8 наурыз халықаралық әйелдер күнімен шын жүректен құттықтаймын. Тіршіліктің тұтқасын ана дейміз. Дүниеде 3 нұр бар. Біріншісі ақылдың нұры, екіншісі күннің нұры, үшіншісі ананың нұры деп дана халқымыз тегін айтпаған. Қоғамдағы ізгілік атаулының ұйытқысы да, құт берекенің бастауы да аналар деп білеміз. Шығыс халықтарының арасында, жалпы мұсылман елдерінде әйел азаматын ерекше бағалайды. Қарындасын қастерлейтін халықтың бірі бұл қазақ болып табылады. Сіздердің қамқор ана, сенімді дос қана емес, сонымен бірге жақсы басшы, білікті маман, іскер ұйымдастырушы болып, жалпы алғанда жаңа заманға сай қызмет атқарып жүргендеріңізді мен айрықша айтқым келеді. Сөз соңымда бір шумақ өлеңмен аяқтағым келіп отыр. Есейіп ер жеткенде балапаны, арайлап атады екен дала таңы, ескейлеп маңдайдан сипайтұғын қымбат қой аналардың алақаны. Аналар мәңгі жасасын.
Жаңа тұрпатты даму дәуірімізде мемлекеттік үлкен құрылымдарды басқарған, саясат сахнасына көтерілген танымал қазақ қыздарының үлкен буыны пайда болды. Табиғи жарасым, нәзік үйлесім, келісті әсемдікті бойларына дартқан білімді, білікті қазақ қыздары тәуелсіз еліміздің барлық саласында өнегелі істер атқаруда. Әлемді көркенетке жету, мұрат болған заманда осы нәзік жынысты өз ортамыздан өсіп шыққан өнерлі, білімді, қайраткер қыздар 21-ші ғасыр талабына сай өз бітім бейнелерін жасай білді. Қазақ халқының болашағы бүгінгі қазақ әйелінің болмысымен шешіледі. Қазақ әйелі бар мұратын отбасының игілігіне байлаған әлемдегі ең ізгі әйел. Мұхаммед Хайдар Дулати атындағы Тараз мемлекеттік университетінің асыл жандарға 8-ші наурыз әйелдер күнімен құттықтай отырып, сіздерге зор денсаулық, отбасыларыңыз аман болсын, жаманшылық жоқ болсын, әрдайым жолдарыңыз ашық болып, өмірлеріңіз нәсіпті болсын, бір шумақ өлең сіздерге арнаймын. Құтты болсын мереке асыл жандар. Асыл жандар гүл болып ашылғандар. Әр отауға береке құт боп кіріп, әр отауға нұр болып шашылғандар. Әлемдегі ең сұлу қазақ әйелі, аяулы жар, ардақты ана, инабатты қыз. Қазақты қазақ қылған осы әйел қауымы сұлу ғана емес, сымбатты, мінезді, ақылды, адал жар, абзалана, ағайынға қамқор, ауыл аймаққа құт, ердің мақтаны, елдің көркі. Қазақ әйелі бар тілегін перзентінің жолына арнаған, ұлтын ұлықтаған, ұрпағын сүйген әлемдегі ең мейірбан әйел. Қазақ әйелі бар бақытын некелі ерінің талайынан күткен әлемдегі ең адал әйел, ұлттың ұйытқысы, ұрпақтың анасы.